Балалар, бүгін біздің өтетін сабағымыздың тақырыбы «Мен өз елімнің патриотымын». Балалар, сіздер алдымен патриот деген кім? Ол қандай адам деген сұраққа анықтама беріп кеткенім жөн болар. Патриот ұлтын сүйетін, өз тарихын, туған тілін құрметтейтін, ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан салт дәстүрін дәріптейтін, ұлттық қадір қасиетімізді арттыруға үлес қосатын саналы тұлға. Туған ел үшін үнемі тер төге қызмет етіп, халқымыздың мол рухани құндылықтарын бағалай білетін асыл тұлға. Отан әр адамның жүрегіне жылы тиер қасиетті сөз. Отан сенің туған елің, туған жерің, дос жарандарың, туған туысқаның. Отан бұл өзіңнің тұратын, өмір сүретін, қызмет ететін жерің. Отан адам үшін біреу ғана. Отанды анаға теңейді. Себебі отан сендерді анаңдай қорғайды, көмектеседі, күш береді. Біз отанымызды, елімізді сүйеміз. Біз Қазақстанның патриотымыз. Дулатұлы, туған жер. Бұл жарыққа аяқ басып туған жер, кіндік кесіп кірім сенде жуған жер. Жастық алдым қайтып келмес күнімде, ойын ойнап шыбын шіркей қоған жер. Жаратылдым топырағынан сен түгім, жалғаны жоқ бәрі сенен жан түнім. Сенен басқа жерде маған қараңғы, жарық болған шолпан айым сен күн. Туған елім, менде сөйлер сөз болса, өзің берген сөзің ғой. Менде көрер көз болса, өзің берген көзің ғой. Шаттық құшқан шеруді күйде өтеген өзің ғой. Қиындықты жеңуді үйреткенде өзің ғой. Толқығанды сезем ой, аппақ арман тірегім. Туған елім өзің ғой, арқар сүйер тірегім. Туған елім өзіңді. Суында маузының іш кетпес, қалынның қарсылына жетпес. Кендара ойын ойнап қалмашы жазу болып адамзатқа ер жетпес. Балақ түріп қазы қуып жарысып, батпағындан тел құрбынмен аластып. Түнде ақсүйек алты бақан ал күндіз, үйретемде басау тойға, асау тойға жабысып. Алла добы Алла добы адам басы деген рас, қайда тепсе сонда кеткен шұрлы бас. Кім біледі мен не шетке кетермін, туған жерім сені тастап, басым жас. Ежелгі гректерде патриот сөзі құрметті деген мағынаны білдіреді. Кім уақытылы салық төлесе, заңға бағынып қоғамдық өмірге белсене араласса, сол адам құрметті, яғни патриот саналады екен. Елдің жүгі ер мойнында, отан үшін жан пида дейтін қанатты сөздерде қазақ ұлтының отан сүйгіштігінің айғағы. Патриотизмнің атасы махаббат, яғни әкеге, анаға, бауырға, ауылдас, көршіге, парталас сыныптасқа деген махаббат. Міне, осынау махаббаттардан бастау алып, бірте-бірте ауыл, аймақ, ел, мемлекет деңгейіне ұласатын сезімді біз патриотизм деп атап жүрміз. Жалаушалар желбіретіп, ұранды сөздер айту патриотизмнің негізі көрсеткіш емес. Шын патриот сөзімен ісі қабысатын адам. Ол қандай да бір өнегелі істі алдымен өзі жасайды, сосын өзгелерді жақсылыққа шақырады. Ендеше біз өз өңіріміздің дамуы үшін аянбай еңбек етуіміз керек. Әр азаматша өз елінің патриоты болу керек. Міне айналайындар. Айтайын дегенім осы. Рахмет сендерге.
Балам шетелде білімін алып болды. Жақында қолына дипломын алды. Енді не істейді? Бір шетелдің жақсы компаниясы жұмыс ұсынып жатыр екен. Қалам дейме сонда? Жоға, шетелден алған білімін ел игілігіне жаратпай ма? Өзі де елге келем, оқыған түйгенімді осы жақта іске асырам деп отыр. Дұрыс, Ардақ. Қазір шетелге барып алып, өз елін жамандап, таслақтыратындар да бар. Одан да сырттан алған білімін іштің игілігі үшін жұмсасаған екен. Өте дұрыс шешім. Өз елде сұлтан болғанша, өз еліңде ұлтан бол дейді ғой атам қазақ. Балам елге келеді, не көрсе де елмен бірге көреді. Ал балам, елге қош келдің. Қалай? Туған жерді сағындың ба? Әрине әке. Туған елде ел болмас, туған жерде жер болмас деген екен ғой. Шетелде тұрған қалай екен? Ұнады ма өзің айтып? Шетелде тұрған ұнады, бірақ біздің елдің адамдары туған туысқанмен қарым-қатынас әлдеқайда жақсы ғой. Ең бастысы әке, біздің тамақтарымыз сағындым. Иә. Болашаққа не жоспарың бар? Көреміз әке. Бәлкім бір жерден кәсіп ашып, оқыған білгенімді қолданармын. Ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болса, екі қолға бір күрек табылады ғой әке. Ай, бәрекелді. Жарадың. Ал, шайыңды ала. Қазақта туған жерге туың тік деген сөз бар. Бізге туған жерге ту тіктіретін қандай сезім? Патриоттық деген не? Бәлкім ол уайымсыз өткен балдәурен кезіңді сағыну шығар. Қуаныш пен қайғыңа ортақтасатын көршіңе деген ілтипатың шығар. Шомылған өзен көл, су ішкен құдықты көргенде кеудеңді қозғайтын тылсым сезім болар. Әлде осылардың жиылып кеп, жүрекке құйылып түскен сәті отанға деген, туған жерге деген махаббаттың белгісі ме екен? Ойланып көрдіңіз бе? Мұғалім, кешегі өлең жаттап келдім, айтып берсем бола ма? Отыра қоясың. Бүгін сендерге бір сұрақ қойғым кеп тұр. Ал ойларыңды жинақтаңдар. Сендерден салмақты жауап күтем. Балалар, патриот болу дегеніміз не? Патриот болу дегеніміз еліңді сүю, отанға қызмет ету, жұртыңа адал болу, Әлемге еліңді таныту, рәміздерімізді қастерлеу, намысты болу, сабақты жақсы оқу, мұғалім берген тапсырмаларды орындау. Жарайсыңдар, балалар. Қасым, сен неге ойынды айтпадың? Не болды? Мұғалім, мен білмеймін. Қасым, оны білмесен қалай жүрсің? Мұның болмайды. Ертең біліп кел. Өзің жақсы оқитын баласың. Патриот болу деген не екенін білмеген ұят қой. Қасым. Санатсы. Сәлеметсіз апай. Қасым, үстіңді қақ. Шаң-шаң болып не істеп жүрсің? Балалармен алысқансың ба? Жарайды, балалар. Қасым, кешегі сұрақтың жауабын таптың ба? Айта ғой. Патриот болу, ол мен сияқты болу. Қызық екен. Ондай шешімге қалай келдің? Кеше мен жолда келе жатқанда Ата екеніз көмектесшін. Ой, ойнадайын, рахмет. Көп жаса. Ата, патриот деген не? Патриот дегеніміз үлкенді құрметтеу.
Сен сияқты бала. Сау болыңыз, апай. Тоқта. Жоқ, керек емес, апай. Жақсы, рахмет. Апай, патриоттық деген не? Патриоттық қиналған кезде көмектесу шығар. Яғни сен сияқты болу. Рахмет, апай. Сау болыңыз. Сау бол. Әсіне, патриот болу деген не? Мен сияқты болу? Мен сияқты? Сонда мұғалім патриот болу деген мен сияқты болу екен. Қасым. Сәлеметсіз бе? Кешіріңіз, сабағыңыз бөліп жібердім бе? Жаңа Қасым деген бала маған стендерімге көмектесіп еді, сумкасын ұмытып кетті. Рұқсат болса бере қояйын, келе қой, сумкаңды ала қой. Ой, рахмет саған. Ой, саған да. Сау болыңыз, кешіріңіз тағы да. Мұғалім, сонда Қасым айтқан дұрыс па? Иә. Патриот болу, ол Қасым сияқты болу. ешкімді бейжай қалдырмады.
Әсері бөлек жігерлі сарбаздардың орындауында тіпті ерекше. Студия саламат сөз кезегін өзіңе бердім. Рахмет Шерхан. Тәуелсіздік біздің ең құнды байлығымыз. Ел еңсесін көтерген бұл бастаманы біз де қолдаймыз. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына. Байшаны мен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, біреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына. Баршаны мен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, біреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бір қазақ. Сүйеу болсын, біреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Ендігі кезек сізде, құрметті көрермен, тәуелсіздіктің мәртебесін бірге көтерейік. Алтай атыраудың арасы, тау бауыры өзен көлдің жағасы. Жастайынан жет атасын жаттаған, сақтаған, тегі мықты мен қазақтың баласы. Жау қолынан жыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Теуіп қалса темір үзіп кететін, қайсар туған мен қазақтың баласы. Жаратқан Алла панасы, есігі байтақ даласы. Алашым деп аттанса, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, толғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Жасытпаған дұшпанының жаласы, жыр термеден табылатын дауасы. Жанын берер, барын берер, ел үшін, жер үшін. Сертке мықты мен қазақтың баласы. Топқа түссе тақым қысар анасы, тулап кетсе тас төгітер тағасы. Ел сенімен, ер сенімен, мақтаған, сатпаған, отты жүрек мен қазақтың баласы. Жаратқан Алла панасы, есігі байтақ даласы. Алашым деп аттанса, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, толғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Алла панасы, есігі байтақ даласы. Алашым деп аттанса, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, толғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Жаратқан Алла панасы, есігі байтақ даласы. Алашым деп аттанса, ешкімнің келмес шамасы.
Oysa şalgın bağları Жанымды менің тербеді Ей баурады Әз бабам қонып жайлаған Тарихтың ізі сайраған Анамдай төккен мейірім Гүл жайнаған бұл айналам Бұл менің елім мекенім Әрдайым мақтан етемін Көгілдір ашық аспан Қойғандай жазып тастан Бұл менің алтын бесігім Туған жер жұмақ мекенім Төгілген көктен шуағы Бойыма жігер құяды Бұл өлке жердің жұмағы Ей жұмағы Қазақтың дархан даласы Сан ұлттың болған панасы Бірлікті туып көтерген бар баласы Кел қарашы Бұл менің елім мекенім Әрдайым мақтан етемін Көгілдір ашық аспан Қойғандай жазып тастан Бұл менің алтын бесігім Туған жер жұмақ мекенім Бұл менің елім мекенім Әрдайым мақтан етемін Көгілдір ашық аспан Қойғандай жазып дастан Бұл менің алтын бесігім Бұл менің елім мекенім Әрдайым мақтан етемін Көгілдір ашық аспан Қойғандай жазып тастан Бұл менің алтын бесігім Туған жер жұмақ мекенім Бабалар бұл жерде елін қорғап терлеген Батырлар бұл жерде намыс қолдан бермеген Жерін қорғап қазақ жауға қылыш сермеген Қазақстаным, Қазақстаным Ал қазір мақтаныш бізге қазақ даласы Байлығы молдағы бар жау жүрек баласы Арманға бастаған құрылған көп қаласы Қазақстаным, Қазақстаным Алға Қазақстан, Қазақстан Самға Қазақстан, Қазақстан Жаса Қазақстан, Қазақстан Байлығым менің тәуелсіз елім алға Қазақстан, Қазақстан Самға Қазақстан, Қазақстан Жаса Қазақстан, Қазақстан
баршаға танылы ұлан байтақ жерім бар. Егемен тәуелсіз қазыналы елім бар. Ашық көк аспаным, асқарлы тау көлім бар. Қазақстаным, Қазақстаным. Жасасын қазағым, жаса батыр жастарым. Желбіретіп туды жеңіске жол бастаған. Елбасы тарихы мәңгі болсын дастаным. Қазақстаным, Қазақстаным. Алға Қазақстан, Қазақстан. Самға Қазақстан, Қазақстан. Жаса Қазақстан, Қазақстан. Байлығым менің, тәуелсіз елім. Алға Қазақстан, Қазақстан. Самға Қазақстан, Қазақстан. Жаса Қазақстан, Қазақстан. Байлығым менің, тәуелсіз елім. Қазақстан, Қазақстан, самға Қазақстан, Қазақстан. Жаса Қазақстан, Қазақстан. Байлығым менің,